азаны жоқ аттың зияны бар ма? Ауылдарда Құраннан хабарсыз үлкен қариялар, бісмілла, бісмілла, сенің атың пәленше деп нәрестенің екі құлағына кезек-кезек айғайлап ат қояды. Бұл дұрыс па? Жалпы енді нәрестенің құлағына азын айтуға келетін болсақ, пайғамбарымыз салсам, өзінің сүйікті немерелері Хасан мен Хусейнге өзі құлағына азын айтып аттарын қойған. Және пайғамбарымыз хадистерінде айтады, құлағына азын айтып, қамат айтып қойылған баланың, баланы шайтан азғыра алмайды дейді. Сондықтан, әрине, барынша балдарымызды сол әзәзілдің алдауынан аман болу үшін, жас кезінде туылғаннан бізге міндеттелген ата-анамызға ол міндеттің бірі балаға азын айтып ат қою. Иншалла бұл сауапты. Ал енді шариғатымыз бұны парыз етпеген. Егер бұлай болмаған жағдайда адам күнәһар болып қалмайды. Дегенмен оның айтылып қойылған азанның сауабын жоғарыда айтқан хадис баяндап тұр. Ал енді білмеген кезде әркім өзінің білгенін жасап жатады ғой жаңағыдай. Дегенмен азан айту ол қиын емес. Соны қарап та ата-анасы өзі жаңағыдай кітаптан қарап азанын айтып, қаматын айтып сол құлағына сенің атың пәленше деген иншалла дұрыс болады. Жалпы енді қазіргі бізде қоғамда көбінесе мешітке келіп қойдырып жататыны, енді әрине имам адамның пайғамбарымыз салсам хадисінде айтады, әділ имамның дұғасы қабыл болады дейді. Бізде жаңа бата алу деген дәстүр бар ғой. Батаны не үшін адамдар өзі де бата беруі мүмкін, бірақ жаңағыдай ізгі адамдардан бата алу дегені сол хадиске байланысты. Жаңа ізгі адамдардың тілегі дұғасы қабыл болады деген мақсатта біздің қазақ халқымыз қолынан келгенше имамнан, жаңағы үлкен білімді адамдардан, жасы үлкен кісілерден батасын алып жатады. Сондықтан иншалла Алланың қасиетті үйі болғандықтан Алланың үйіне келіп азан шақыртайын деген мақсатта еліміз келіп имамдарға ат қойдырып жатады. Бұл да әрине өзгеге кезінде сауапты жақсы істерге жатады.